армысың алталашып қасиет қазақ халқым. Бүгін 16 тамыз 2020 жыл. Асқар Бақадыр. Қазір карточканы неге ашылмайтын бізге елді жерді қорғап жүрген осы патриоттарға Тоқаев неге бұғатсақ қойғанын білетін боламыз. Қарағандының халық банк бөлімшесіндеміз. Қазір бір сәт. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қазақстан белсенді азамат Нұрмағанов Асқар болады есімі. Мен осы банктен карточка ашайын деген депозитный және жұмысқа шығу үшін. Соған бір бөгет бұғат болып тұр менде. Не үшін ашпай тұр? Соны айтып беріңіздер. Неге мұндай бассыздық болып тұр? Соны ақпаратты айтып беріңіз. Не үшін ашылмай тұр? Қандай заңсыз бұғат салған? Тоқаев пен Назарбаевтың сұмды билігі. Есімім Әсем Лаш. Сізде аресттар бар ма? Ешқандай арест жоқ бізде. Менде шығып тұр сізде аресттар, сол үшін карточка ашылмай тұр. Ешқандай арест менде жоқ. Біз Қазақстан белсенді азаматтарымыз. 2 жыл бұрын бізді осы Тоқаев пен Назарбаевтың жүйесі бізді қамап, сендер билікке қарсы шықтыңдар деп. Мынау шоттарымызды бәрін бұғаттап тастаған көпе көрнеу. Каспий банктың шотын, бүкіл шоттарды. Сол жазаларды, жазықсыз жазаларды баяғыда біз өтегенбіз уже. 1,5 жыл мен отырғам. Ни за что мына митингке шықтың деп қамап тастады, мысалға. А карточкаға неге тиіседі? Ол приговорда жоқ, мысалға. Приговорда жоқ менде ондай. Арест салып финансовый, мысалға. За что? Сонда біз өмір сүрмеуіміз керек па? Получается. Мен жұмысқа да шыға алмайым, карточка да аша алмайым. Міне мына басшысы. Приложение жаңа скачать еттім. Бірақ оның өзі енбей тұр деп тұр ғой, нақсы айтып тұр. Кіреберсіз. Оның өзі енбей тұр дейді екен. Говорит, тоже не работает. А ол жерде мысалға біз сотты болдық, ол жерде именно карточкаларды бұғаттау деген приговор жоқ. Абсолютно. Неге осында шектеу қойылып тұр? Депозит. И жұмысқа. И жұмысқа шықпай деп едім. Что написано? Аресты. Как написано? Аресты ПТП. Ну, как обычно. Аресттің распечаткаларын да бермейді, ең болмаса. Не деген сұмдық, не деген масқара мынау? Тоқаевтың жаңа Қазақстаны ма? Сонда біз қалай өмір сүруіміз керек? Бәленбай 100 мың адам бар, белсенділер. Қуғын сүргінде жүрген. Банктың бәрі әрине солардікі міне. Құлыбаев пен кімдікі? Назарбаевтікі. Зачем вы нас записываете? Ну, я общественный деятель Казахстана. Я имею право вообще рабочие моменты снимать. Сейчас вот со мной вот это происходит. Почему я не должен снимать? Это все. Я вам сейчас напишу всех судебников, которые у вас в базе данных выставили аресты на основании решения суда. И документ сейчас вам распечатаю, хорошо? Документы по каждому судебнику, хорошо? Хорошо.
Здесь политическая подоплека, я 100% уверен. Никакой нету судебных дел. Я кредит-то не брал. Нужно будет просто с судебниками связаться. Ерунда это все. Знаю этих судебников, ко мне приходили. Как только успокоимся, не будете митинговать, все, этих судебников и след простыл. Знаю я, в каком государстве я живу. Лицемерном, ложном, лживом, коррупционном. Я в жизни кредит вообще не брал. Они говорят, что есть кредиты. Конечно, они что угодно могут сказать. Смешно даже. Я хотел дом оформлять, они мне не дают дом оформлять. Нужно будет еще тогда, наверное, встречное заявление написать. Мы хотим сейчас коллективно подать на Токаева суд, потому что сотни, тысячи наших общественных правозащитников и активистов вот так вот арестовал. И нам не знаем, как мы будем жить. Мы говорим просто правду государству. Почему зарплаты низкие? Почему вот в таком положении народ находится? За это он нас арестовывает, вот эти счета. В тот раз даже мне железнодорожный билет не продали. Это же вообще нонсенс. Вам, говорит, нельзя на поезде ездить. Это получается статью 4 они нарушают Конституции. Право на передвижение мое. Селя, туда где клиентов? Представляете? Маразм до чего дошел. Вам, говорит, нельзя на билет покупать. Докатились до чего? За 30 лет. Это Назарбаевщина. А мы говорим правду. И мы не хотим вот это лживое государство. Мы должны давно уже жить в шелках и золоте. Где справедливость? Зарплата 62 500. Мы отстаиваем интересы народа. Поэтому они нас преследуют. Почему наши не сидят в парламенте? Марат Жламбаев, недавно закрыли его в мае месяце. 7-кратный чемпион мира. Никакой он не террорист и не экстремист. Точно так же арестовали его счета. Вот такой же подоплекой. Политическое преследование. Мы будем сейчас коллективно подавать. Нас тысячи людей осужденных ни за что, и мало того, вот этот вот счета, говорит, арестованы. В тот раз говорит, билет не могу продать, не буду продавать. Конкретно конституционные права наши попраны. Право на передвижение, право на свободу слова, право просто жить человеку. Смотрите, я вам судебников всех выписала. Сейчас запросы отправлю, чтобы распечатать вам постановление. Хорошо? Вот смотрите, вот один судебник, у него вот его номер телефона, вот сумма одна, сумма вторая. Второй судебник, я написала номер телефона, сумма одна. Следующий судебник, телефон, сумма. И вот этот вот судебник, телефон, сумма. Сейчас я запрошу по каждому вот этому судебнику постановление и вам распечатаю. Подождете чуть-чуть? Все, это подожду. Подождете? Хорошо. Все. А это пока смотрите. Это сумма штрафов? Да, это не штрафов, а это сумма. Это штрафы в основном. Планированная сумма арестов. Да. Они же помимо того, что нас закрывают, они же нас штрафуют еще. Который я не стал вообще простить, принципиально. Я Токаева и Назарбаева обогащать дальше не буду и не собираюсь. Этих двух паразитов. Смотри. Міне осындай жағдай. Қасиет қазақ халқым. Жазып қойған. Подождете чуть-чуть? Да. Көрдіңіздер ме? Міне. Судебный исполнительдер. Әлгі штрафтарды өкіртті ғой бізді. Біресе қамайды, біресе штраф салады. Мен айтқан бірде-бір штрафты төлемеймін. Назарбаев пен Тоқаевты мен байытпаймын деген. Міне 50 000 штраф міне тұр. 106 000 міне тұр.
27.780 тағы салды маған. Былтыр Путинға қарсы шықтың деп, міне. Қамап тастады да 5 күн. Міне болып жатқан нәрсе. Сонда да хабарда ұстаймын. Қоса саламатта болыңыздар. Бұл рубиліктен тек қана жеңіспен, бірлікпен жеңеміз.